Всем привет! Сегодня мы будем делать губка Боба. Бірінші менде осындай Майнкрафт зомби и как там губка Боб. Вот. Осындайын жасаймын, только басқа түрін. И тура сол YouTube, только ана мен кастап. Всем привет! Сегодня мы будем делать губка Боба. Оны мен мына қағазға жасаймын, тауып алайын. 4-ға жасайсыңдар обязательно оны. Бірінші біз бұны сызып аламыз. 5 сантиметрдан. Қайымызды қалай сызылатын көрсетемін. Бірінші өзім сызып алайыншы. Және болдым сызып. Өстіп сызылады. Бәрінде 5 сантиметр. Как там, мынаяқтан бәрі 5-тен сыза бересіңдер. Енді мен бояймын мынаны. Қазір сосын көрсетем бояғанды. Өстіп бояп алдым. Боямай қалды да соны тәңістілері. Енді оны скотчтаймыз обязательно. Скотчталайын. Вот өстіп скотчталамыз. Енді бәрін өстіп ровно қиямыз. Өстіп қиып алдым. Енді бұның бәрін мұжамыз. Бірінші өстіп бөліп аламыз. Әр әніндей сылықтарын мұқият қаранды. Өстіп береміз, енді бәрі скотчтаймыз. Бірінші мына жақты қиып тастайсыңдар, потому что бір сәт бұрышты қоясыздар и мына жаққа қоясыздар, потому что ол жаққа қойылмай қоюым. Мен мынаны ғана көргенмін, ал губка Бобты келесі видеода. Мына видеоға сыймайды. Мына жерде осындай болу керек, прямо. И өстіп мына жаққа мақта саламыз қазір. Онымен де осындай мақтаға саламыз. Кішкене алтайым болды. Өстіп жасадым. Өйтіп жұмсақ күшті болып шықты. Всем пока! Ал екінші мен қазір болып жасайтын боламын. Тура бір рет